Кеше ғымырын сақылап қолалар. Полиция қызметкерлері оңын юғалқан әбіні құтқаралар. Баскетбол қыры йонындағы ұңлашылмаушанлықлар. Шәрдәшлер 37-ші мәктепнің баскетбол қыры ябық болу назарлана. Матур ғой лестерлері. Мүсілман Хотын қызлар клубы «Еш келен» проектын ашып жіберді. НТР канал өзішінде уамите сіз елалықлар тапшырын қорызы студияды Раушне Сибатова. Хайырлы кеш. Түбен Кама полиция қызметкерлері 87 ешлік хоттың қызның ғымырын соқылап қалам. Пенсионер қоршық ішкі ішлер идересіне келген бұла. Кенет оңын юғалта, тәртіп соқшылары юғалып қолмай. Бірінші ердем көрсетелер. Әбіні құтқарған хықуқ соқшылары білен біздің түшіру түркім аралашып қайтты. Урындықта отырған хатын қыз кенет оңын юғалта. Әлігі язма видео күзәту камерасынан олынған. Сонра ашықланғанша үлкен Түбен Камалы мұнда одашып келген. Бірнеше минуттан хәлі оурая. Юрек тибіші тоқтаған сыман бола. Тәртіп сақшылары ашығы шерді машинасын шақырта. Әбі Илывач ұтырттық біз аны. Анары Александр қолына тұтты да. И кешкіріп жіберді, аның юрегі тұтты. Шынан соң біз Александр бірен аны яткардық иденге, и Александр ясады. Прямой массаж сердца. Шунан сан әбеге, ну, яқшырып кетті енді. Участковый Илнур Хайраттинов табу күні іш бойынша дежур бөлігіне кіріп шығарға бола. Хәм шундай көрінішке айылыға. Тәртіп соқшылары юғалып қолмей. Хатын қызға ерді мете башылылар. Бұ арада табипларда келіп жете. Алло, дайд полиция. Начальник смены майор полиция Марков. Выражаю большую радость и гордость за наших полицейских. Әнесін құтқарған үшін хатын қызның ұлы тәртіп соқшыларына рәхмет сөздері жеткіре. Фельдшерларда олар ішкендігін юғары бейәли. Орнында тиешілі ердем көрсетілмесе, барысы да ойынышлы тәмамланыр иде дей олар. Гүлия Нихматуллина, Алсу Арысланова, Марсель Джураев, НТР Яңалықтары. Шәрдәшләр 37-ші мәктәпнең баскетбол мәйданчығын юзаққа ябып қойған уқу йорты жетекшілігіне зорлана. Юғысә білем йорты ашылғанда бұл мүмкінлікті микрорайон ешеушілері де қолана алашақ деп білдірәләр. Бізнің түшірі түркімі келіп туған хәлге ашықлы кіртірге тырышты. Кішілер өз зорларын халық контроліне де язып жіберем. Баскетбол майданчығы матурлық үшін гіне тұра деп білдіре алар. Фотода бір кітелер. Мәктеп администрациясы білдіре. Мондай фотоны хар күнің ертесінде түшіріп бола. Баскетбол майданчығы мәктеп территориясындағы башқа орыннар көк түнге онда ябыла һәм ертеңге алтыда ашыла. Көресің фото шу уақытта ясалғанда. Шынлықта ісе микрорайон яшеушілері баскетболны тілесе қойсы күні ойнай алалар. Тек шират бойынша ерте. Темберида физкультуры дәрісләрі бара. А в неурочное время дети под руководством тренеров занимаются волейболом, легкой атлетикой, футболом. Ну а после окончания всех уроков сюда приходят жители микрорайона. И эти прекрасные площадки предоставлены для их самостоятельных занятий. То есть никакого запрета нет для них? Нет. Қызғаныш мектеп территориясында вандаллар да болып кетем. Оқу йорты ашылғаннан берле футбол қопқаларынан шелтерлеріні солдыралар. Қырының үске қотламын бұзалар. Шүплеріні тиешілі жерге отмайлар. Большинство жителей нас поддерживают, нас понимают. Они помогали нам в строительстве, помогали нам в уборке территории. И они бережно относятся. Но тем не менее, хотелось бы, чтобы это было вот целенаправленно, чтобы все также бережно относились ко всему, что здесь есть. Вандалларны күзәтү камераларда туктатмай, алар шүп ташлауларын һәм жиһазларны бузуларын дәвам итәләр. Түбән Камада цифрлы телевидениеге көшу бойынша колл-центр ашылды. Шәрдәшләр күпләргә тоныш булган 40-07-20 номерына шалтыратып, 20 каналны түләүсез тоташтыру өчен волонтерлар чакырта ала. Каналларны киләргә 100-дән артык кеше ярдәм итәчәк. Хәзерге вакытта спутник яки кабель телевидениесе булган халыкка борчылырга кирәкми. Үзгәрешләрне гадәти антеннага тоташтырылган телевизор караучылары гына сизәчәк. Аларга приставка алу мөһим. НТР-ні қорар үшін істеме тұташтырушы жойланма да керек. Колл-центр 14 октябрға қадар ертәңгі 8-ден кешкі 8-ге қадар ішлейшек. Аналық телевидениесі сүндірілгеш, білгішлер шалтыратуларды тәулік әлінес қабыл итешек. Химиклар проспектының 72-ші ғы йұртында ешеушілер ішерек тұрба орқасында ентеге. Фотерларда шыққан сосы исінің де сәбәпчесі шол. Тұрба тұғылған соң йұрт ешеушілері қиынлықлар кешірі. Аның қойшын олмаштырашықларын хабәрші біз білішті.
Мене бу ялғаны жерінде тұрбаның яқшы өлеші тәмамланы әнашары башланы. Сұңғысы фундамент қабарып тұташа. Түзішілер аны капиталь ремонт уақытында алмаштырмағаннар. Вода заполняется полностью и может даже выйти на этот наверх. Через унитаз может пойти потечь. Әлігі тұрба аша үртінің үш подъездыннан шыққан канализацион қолдықлар ұзам. Үрт ешевшілері айтуынша, ол ел әйләне тұғыла. Слесарлар аны күніне бір неше тапқыр шестартқан оқытларда болған. Вот, вода плавает. Она начинает разливаться на второй подъезд. Переходит уже плавно. И до туда вода доходит. Идарыши компанияда әлігі проблемы турында білелер. Тұрбаны 2020 жылда ремонтларға ниетлейлер. Тек бүгін йорт идарысы жетекшілігіне кішілерінің мондай тұрба біле ешерге мүмкін түгілігін аңлатқаш, канализация тұрбасын 1 ноябрьге қадар алмаштырырға сөз берділер. Күнделікі оқиғалар, оператив халлер хам қызықлы хабарлар білен сіз контакте шілтеріндегі НТР-24 түркіміне язылып таныша аласыз. Береде күн сөйін кешкі жетеде новости тапшыруының туры трансляциясы алып барыла. Біздің медиа холдингның ресми сайты да хар уақыт еңартылып тұра. Шәрді болған мұхим елалықларының Инстаграм білен Фейсбукта да қори аласыз. Қойрықлы студент Төбен Камада 1-ші тапқар лекцияларды әт ұтырам. 4 ояқлы дос медицина колледжында білім алушы хужасын ұзатып бери. Антон Козлов нашар күрішілер үшін ашылған мақсус түркімді білім ала. Ол болашақ массажист хам Сэнди есімлі лаборатор аны хар жерде ұзатып бери. Әтіні студентлар хам ұқытушылар бек яратып қабыл етелер. Ол қорқыныш тудармы етіп мақсаты нашар күріші хужасына хар жерде ярдәм ету. Ғойле құру бола тәрбиелеуді әдеп әхлақ мәселелері, қотын біле ират мүнесебетлері, мүсілман қотын қызлар ұйышмасында әлігі қан башқа темылар турында фикір алышалар. Клуб шушы күндерді жәмек мәшті қоршында ойшылып кете. Аны ұйыштырушылар еш келем проектында башлап жібере. Залда еш әнелер хам әлі кеуге шықмаған туташлар отыра. Лейсен Галимованың 3 баласы бар, 2 қыз хам молай. Тұрмышқа шығуына 7 ел. Бола тәрбиелеуге қоғылышлы сұраулары көп жиылған. Еш ғойлелерінің проблемаларын мұнда разбирать етебіз дейлер. Түрлі кенешлер, менің 3 балам бар. Боларының еші көстірерге, дени тәрбие берерге, шынды кенешлер ешітірге деп келдім. Еш әнелерінің сұрауларына Фәнил Хазрат Ибрахимов жауап берді. Бүгін ол береге ғойле қиметлері бойынша білгіш боларақ шақырылған. Мүсілман Хотын қызлары клубы бір ой әлік ұйыша. Оның қысаларында еш келін проектін башлап жіберелер. Мүсілман ғойлелерінде да проблемалар шыға. Шоңа көрәріз енді біз бүгінгі жиылышына, ұшырашуына еш келін проекті деп отадық. Хәм енді қызларымыз олдан ұқ бұл жиылышқа келерге тілек білдірділер, хәм енді сұрауларында білділер. Мүсілман Хотын қызлары клубына тілегі болған хәр кім юрей ола. Жиылышлар түрлі темыларға бағышлан ашақ. Іштәлігін гүзел зотларға олдан хабар итілі. Чүнкі ұйыштырушыларының түп мақсаты әңгеменің нәтижелі болуы. Келесі ұшырашу мұсылман модысы темысына бағышланаша қабір қызлар үйлеріндегі үз кейімлерін алып келіп, бұл әкетірге бағда бергеннер, бұ күнні шулай оқ өз-өзіңні қорау қан бізену бойынша фойдалы кенешілер еңғырайшақ. Гүлен Иғматулина, Марсель Джураев, НТР еңалықтары. Әгір де сізнің сүйлер еңалықларығыз ұртақлашыр қабарларығыз болса, шалтыратығыз, еозығыз, келігіз, фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Аның номері 8917-90-77-077. Шалтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі. Кешкі жидеде ісі еңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әмінашулар, мен Раушын Есибатова, сіздің білен сау болашам. Оныншы октябрьді Төбен Камада күн бұлытлы болашақ, яңғыр яуашақ, күнді температура 6, түнде 1 градус жылы күтілі. Алдағы күнлерінің температура 9-10 градус жылы дейресінде соқыланашақ, күнлер бұлытлы тұрашақ, яңғырлар яуашақ деп фаразлы синоптиклар.